Армысыз ағайын, арнамызға енді келіп қосылған көрермен болса, орта толсын дейміз. Ал біз бүгінгі сұхбатымызды бастаймыз, сонымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта До мажор тобының бұрынғы әншісі Ермек Мұқашев. Қош келіпсіз, Ермек. Саламатсыздар. Көңіліңіз қалай? Өте керемет. Жалпы біздің Шымкентке әншілер жиі келеді. Біз оларды мүмкіндігінше сахна студиямызға шақырып, олардың қырымен сырын білуге тырысамыз. Десек те өзіңізді біраз жылдан бері көрмей кеттік. Тіпті сахнадан шығып кеттіңіз. Қайда жүрсіз, қайда кеттіңіз? Осыдан бастайықшы сұхбатымызды. Енді До мажор тобынан бөлінгелі бірталай жыл болып қалды. 3-4 жылдың көлемінде. Бірақ До мажор тобы бөлінгеннен кейін мен мүлдем өнерден қол үзгем. Шетел асып біраз уақыт сол жақта да тіршілік істедім, бірақ өзім мамандығым болмағандықтан Алматыға келіп қайтадан өнерді қайтадан бастап жатырмын. Қол үзбек болдым дейсіз. Не себеп бірден өнерден қол үзуіңізге? Енді әдетте топ тарағаннан кейін оның мүшелері жеке-жеке өнер көрсете береді, ал сіздің бірден қол үзуіңізге не себеп болды осылай? Ой түйіңізге? Енді қандай сияқты ғой, әйел мен күйеуі, әйелі күйеуіне енді беріледі ғой, енді үйленгеннен кейін соған сенеді, соған шашылды, сондай еңбек істеп бірге келе жатқаннан кейін тез тарап бір тарап кеткеннен кейін мүлдем көңілім қалып қалды екен да. Енді қайтадан басынан бастап қайтадан жасаудың өзі сонша еңбек, сонша не, соны ойладым, басқа нәрсе қолымнан келетін шығар деп ойлағанмын. Бағанағы кішігірім шағын өзіміздің кәсіпкерлікпен айналысып кеттік, өзіміз ресторан ашып, магазин ашып, Қытайда біраз уақыт жүрдім деген сияқты. Қытай елінде соны қайтып болмады, таныстары бар, тамырлары бар деген сияқты ғой. Өзіміздің енді ортамыздың бәрі өнер адамдары ғой енді. Ана жаққа өлең айтуға шақыратын, мына жаққа ереке бір өлең айтшы. Бәрі сізде бұл өлең айтып жүрдіңіз, бірден қолыңызды қоймадыңыз ғой. Қойған жоқпын, бірақ жеке айттым. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі сұхбатымыз тікелей эфирде. Егер өзіңіз танып білген әндерді сүйіп тыңдаған До мажор тобының бұрынғы әншісіне қояр сұрағыңыз болса, хабарласып қалыңыз, мүмкіндікті пайдаланыңыз. 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі телефон нөміріміз. Бірақ До мажор тобының бұрынғы әншілерімен араласып тұратын шығарсыз. Иә, әрине, олар біргеміз, қазір бір студиядамыз, бірге жұмыс істеп жатырмыз. Енді Құдай қаласа олар да жақында шығады. Роман Майғазиев, Айдос Умаров деген бауырларымыз. Иә, бізде бірден барлық мүшелері экраннан көрінбей кеткені рас. Иә. Қараңыз енді, басқа кәсіп айналысып көрдім дедіңіз, иә? Бірақ онша бізге келе бермейтін сияқты. Енді әншінің аты әнші болғаннан кейін көбісі біз әншілерді ақсасақ дейді ғой. Ақсасақ дейді. Иә. Енді жеке өзіңіз ән әлеміне қайта оралып, өнерге қайта аяқ бастыңыз ғой. Енді осы 6-7 айдың көлемі болып қалды. Қазір репертуарымда бар 5-6 әнім бар, бір бейне клип түсіріп үлгердім. Құдай қаласа осы енді көрсетіп жатырмын эфирлерге. Енді жаңалықтарымыз алда осы 5-ші айдың ортасында Құдай қаласа тағы да бір бейнебаянға қол жеткізейін деп отырмыз. Бейнебаянды бізде білгіміз келіп отыр. Бейнебаянды қайда түсіресіз? Қытайда ма, жоқ әлде мүмкін өзіміздің елімізде шығар? Жалпы ойыңыз қандай? Бірінші бейнебаянды шетелде түсірдім, енді екінші бейнебаянды осы Алматы қаласында түсірейін деп отырмын. Құдай қаласа өзіңсіз қала деген Қалысбек Бабанұлы деген осы Қытайдағы бауырымыз, қандасымыз бар, соның әні мен сөзіне жазылған әнге түсірейін деп отырмын. Ол қай қалаға арналған? Өзіңсіз қала бір қалаға тиесілі ме атауы? Негізі қалаға емес, қызға арналған нәрсе ғой, бірақ сен жоқ қалада деген әңгіме ғой. Өзіңсіз махаббат тақырыбында, махаббат тақырыбында болады. Тамаша, қараңыз енді бастапсыз, иә, сәттілік дейміз. Біріншіден, екіншіден топсыз жұмыс деген оңай ма, жоқ әлде топпен бірге оңайырақ па? Өйткені біз топпен бірге жұмыс дегенде бар ауыртпашылық, жауапкершілік бір өзіңе түспейді, дұрыс па? Ал жеке шыққанда енді оның жеке жұмыстары бар, ұйымдастыру, концерттік бағдарламалар деген сияқты. Қайсысы сізге тиімді болып тұр? Негізі материалдық жағынан деп қоямыз ғой, топпен оңай. Моральдық жағынан деген сияқты болса жеке оңай. Ешкімге жауапкершілік алмайсың, өзімен өзің жеке қай сұхбатқа барамын десең де, қай қалаға барамын десең де, кімнің концертіне барамын десең де өзің білесің. Қандай ән жазамын десең де, а бірақ бағанағындай көп көмегі бар топтың да негізі өзі. Иә, түсінікті. Тойға шығасыз ба? Шығамын. Шымкентке жиі келесіз бе? Келемін, жиі шақырып. Гонорарыңыз қандай? Гонорарым біз енді өзіңіз білесіз, жалпы біздің Қазақстанда ол белгілі нәрсе, көбінесе мынау аты дүркіреп тұрған танымал әншілердің гонорарлардан жоғары болады, иә. Ал енді шығып келе жатқан немесе кішкене бір үзіліп қайта осы сапқа қосылғандардың гонорарын біз әлі білмейміз. Сізге қандай? Мен енді көбіміз осы шет жақтарға бір
Жарайды. Айтыңызшы, енді қазіргі таңда қандай композиторлармен, қандай ақындармен жұмыс істейсіз? Енді жаңа бір әдемі бір туындылар шығарып, халыққа қайтарам, бір өзіңізді атыңыздың ізін қалдыратындай жаңа дүниелермен жарқ етіп шығу үшін де бір еңбекті көбірек төгу керек сияқты. Иә, сіз енді қазіргі таңда кіммен жұмыс істейсіз? Енді бірінші әннің сөзін жазған осы оңтүстік Қазақстан облысының мықты ақын өзіміздің қызымыз бар, Құрманай Бақтиярқызы деген. Соның сөзін жаздық. Ендігі әндерімнің көбісі Бауыржан Есебаевтың әндері болып отыр. Тамаша. Қараңыз, десек те, бізде әншілердің дені махаббат тақырыбында жырлайды. Сіздің осы 5-6 әніңіз немесе болашақта болады жаздыратын әндеріңіздің дені жалпы қай тақырыпты қозғамақ ойыңыз бар? Енді қазір осы 3 жыл уақыт деген оңай уақыт емес. Көп нәрсе өзгерді, өнерде де сөйтіп қазір жан-жақты талғам да өзгерді. Әнші де көбейіп кетті. Халыққа не керек екенін түсінбейатқандықтан мен әр нәрседен алып отырмын. Түрлі тақырыптарда ауыл жайлы, ана жайлы деген сияқты, махаббат жайлы. Енді көбінесе біздің өзіміздің неге махаббат жайлы көп өтеді ғой негізі. Сондықтан репертуардың ішінде кішкене махаббат жайлы көп. Тамаша. Ал енді қараңыз, сіздердің құқықтарыңызда до мажор тобының иелігінде бірінші қоржында бірінші әндер болды. Бір альбомымыз болды. Енді ол альбомдағы әндерді орындауға сіздердің қадар қазір құқықтарыңыз бар ма? Жалпы осы туралы айтып берсеңіз бізге. Негізі бұл топты енді қалып қалды, топ тарап кетті, орындалады ма бұдан кейінде? Енді бұл топты құрған Сәкен Майғазиев. Бір минут бізге көрермен хабарласқан екен. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Сұрағым бар еді. Тыңдап отырмыз. Мен қоятын сұрағым, Сәкен Майғазиев сол до мажор тобындағы ішінде ән айтқызбай қойды деген сөз рас па? Жоқ. Рахмет сұрағыңызға. Көп көп рахмет. Жоқ, енді Сәкен Майғазиев, Роман Майғазиевті қолына алып жатар. Құдай қаласа жақында бір бейне баян түсірейін деп отыр. Енді көмектесіп жатыр қазір, бірге жұмыс істеп қазір. Құдай қаласа екеуі бірге дуэтте өлең айтуы мүмкін. Қазір енді бәріміз бірге, иә, бәріміз бірге жүргендіктен жаңалықтардың бәрін мен білемін десең, маған қойыңыз. Олай болса, құрметті көрермендер, тағы да басқа жаңалықтар білгіңіз келсе, дәл қазір қоя беріңіз, өйткені әншінің өзі мен білемін деп айтып қалды. Айтыңызшы жаңағы әндер туралы, до мажор тобының құрамындағы қоржындағы әндер. Енді үйтіп қол созып көрген жоқпын ол әндерге, до мажор тобының репертуарында. Менен кейін біз бөлінгеннен кейін тағы бір до мажор тобы бірге болды, бірақ бір себептермен олар бір жылдан кейін оларды тарап кетті. Бірақ ешқайсысы қазір жеке-жеке до мажордың әндерін айтып жүрген жоқ. Өйткені Сәкен Майғазиев осы топты құрды, бірақ Сәкен Майғазиев қазір осы уақыттарда до мажор тобын қайтып құрыңдар десе құрамыз. Өйткені сол кісінің ақылымен жүрміз да әлі негізі. До мажордан кетті деп Сәкен Майғазиевтен кетті деген әңгіме болып тұрған жоқ та бұл жерде. Сәкен қазір кішкене жеке танылуымыз келіп тұр, бірақ қайтадан топты құрыңдар десе 1-2 жылдық көлемде. Бірақ өзіңіздің ниетіңіз бар негізі, қалауыңыз бар иә негізі. Қалауымыз бар иә, бәріміздің ақылдасып жүрген әңгімеміз ғой, бірақ 1-2 жылдан кейін қайта до мажор тобы құрылуы мүмкін. Ал енді кейде болады топтарағаннан кейін сол әншілер жеке-жеке өнер көрсеткен кезде тойларда болсын сол кездегі таныған әдемі әндерді сұрап жатады. Сұрап жатады, өзі айтамыз. Болады. Бізде ана қайдасында бар ғой, жүрегімді шаралап кеттің ғашығым деген. Соны сұрап тұрады Роман екеуміз, көп бірге барамыз тойға ша. Сол кезде сол әнді ұсыныс тастайды, сол кезде айтып береміз бірге. Жеке өзіңіз бір дауыспен не айтып бересіздер? Роман болып қалса Роман екеуміз айта саламыз, жеке болып қалсақ жеке айта саламыз. Тамаша. Қараңыз, енді қазір продюсеріңіз бар ма сіздің? Жоқ әлде продюсер жоқ, бірақ директор бар. Қараңыз, енді сіз 3 жыл деген аз уақыт емес, 3-4 жыл. Сіздер енді әншілер болғаннан кейін олар дауысын күнделікті белгілі дұрыс қалыптастыра білу керек, дауыс күтеді деген сияқты. Ал сіз енді 3 жылда біраз енді дауысыңызды күтім жасамаған да болуы мүмкін, иә? Мүмкін, мүмкін. Ал қазір қалай? Қайта дауысыңыз қалыпқа келді, дауыс вокалға қатысып жүр ма? Иә, оны қайтадан мына Сая Махамбет деген өнер қызымыз бар, өзіміздің қазір енді шығып жатқан сол қызда мен аптасына 3 рет кәдімгі дайындықтамыз бірге. Қайтарамыз. Иә, өйткені ол мүмкін емес. Қолдан кетіп қалады деген нәрсе ғой, сол сияқты нәрсе бар да дауыста да. Жаттықтырып тұрмаса, кәдімгі күші кетіп қалады дауысын. Өзіңіз негізі мамандығыңыз осы вокал бойынша білім алғансыз, иә? Жүсіпбек Елебек атындағы Есарада цирк колледжінде кәдімгі Люция Төлешова деген Қазақстан еңбек сіңірген әртісі бар, сол кісіде оқығанбыз. Сабақ алдық. Бізде көрермен хабарлас, саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз. Саламатсыз. Продюсермен жұмыс жасап жатырсыз, соны сөйлеп жіберіңіз. Рахмет.
Қазірге продюсерім жоқ. Мен осы 5-6 ай болып қалды, қайдан айтып берейін, бастап атқаныма. Бірақ директорымыз бар, кәдімгідей бірге жұмыс істеп жатқан. Ал продюсер мен директордың айырмашылығы қандай жұмыс істеуінде? Мысалы, ашып айтып берсеңіз. Енді продюсер деген бағанағы көбінесе контрактпен өзің қол астына алып, кәдімгі өзің жариялап, көп қой продюсер болып отырады. Керекті кірістіре деген сияқты. Бізде оның киіміңіз, стиліңіз барлығы сол. Иә, бәрі сол кісінің қалауында болады да, иә. Ал директор? Директор деген енді айтады ғой, бірге жұмыс істеп, қосып бірге жұмыс істеп жатқан нәрсеміз да, бірге. Ол кісі бағанаға өзінің нелерін етеді, ұсыныстарын айтады, мен де өзімнің ұсынысымды айтамын деген сияқты да. Екі жақтың да пікірі ескеріледі дейсіз ғой, иә. Түсінікті. Айтыңызшы, дәл қазір кезеңде бізде енді әшті айтады, бізде де кризис деп жатады, бізде де ақша, сонымен қатар мына концерттің несімен жаңағыдай байып кету мүмкін емес деген сияқты. Сіз ойыңызша дәл қазіргі кезеңде жалпы осы ән әлемін, осы өнерді жоғары дәрежеге көтеру үшін, тамаша әндер шығару үшін, халыққа танылу үшін қандай кедергілер бар деп ойлайсыз? Енді мен осы 4 жыл бойы корейский театрда істедім. Театрда осы Дома жордың аяғында осы 4 жыл корейский театрда істедім. Бәрібір өнер ордасында жүргеннен кейін бағанағы карьера болу керек та. Мәселе, мен көбінесе ақша жағын көп нетпейміз негізі. Көбінесе бағанағы әйтеуір өнерде жүргеніме қуанамын да. Бір өсу, иә? Иә, өйткені ол сенің сүйікті мамандығың ғой. Сен сүйікті мамандығың болғандықтан басқа ондай көп, өзімен өзі өнерің болса табысың да бола береді да. Егер өзің жаңағы ісіңді, кәсібіңді, мамандығыңды сүйіп, иә? Иә, сүйіп жазсаң, ол сенің тыңдарманыңда бола бастайды, ақшада бола бастайды деген сияқты. Дұрыс батыңыз айтыпсыз, мен өнерсіз өмір сүре алмаймын депсіз. Иә. Өмір сүре алмайсыз ғой өнерсіз. Өмір сүре алмайды. Енді сізді бірнеше жылдан кейін басқа жаққа кетіп қалыпты деп естімейміз бе? Осы сіздің енді нақты соңғы шешіміңіз ба? Нақты соңғы шешім. Олай болса, Ермек, сізге бүгін келіп, әдемі сұхбатыңызды бөліскеніңізге, сырларыңызды айтқаныңызға рахмет. Сізге тек қана сәттілік тілейміз. Алдағы күндері өзіңіз қалаған осы жолыңыз таймыңыз, осы жолдың ең жоғарғы шыңына жетуіңізді тілектеспіз. Шымкент халқы, біз әрқашан сіздің тілекшіңіз. Рахмет. Міне осы ретте сізге Оңтүстік Рабат газетінің жаңа санынан оқи жүріңіз. Рахмет. Және құрметті көрермен, бізде бүгін қонақта болған, айта кетейік, Дома жор тобының бұрынғы әншісі Ермек Мұқашев. Рахмет сізге.